Қаңтарда облысымыздағы күнкөрістің ең төменгі деңгейінің шамасы жан басына шаққанда 23238 теңгені құрап, желтоқсанмен салыстырғанда 0,9%-ға көтерілді. Оның құрылымында азық-түлік емес тауарлар мен ақылы қызметтердің құны 10457 теңгені, азық-түлік өнімдердің құны 12781 теңгені құрады. Өңір тұрғындары қаражаттың басым бөлігін әдеттегідей ет және балық, сүт, май өнімдері мен жұмыртқаға жұмсайды. Қалған соманы солтүстік қазақстандықтар жеміс пен көкөністер, нан және жарма өнімдеріне жаратады.